Қазақстандық тарихшылар жаңа оқулық жазу ісіне кірісіп кетті. Бүгінде еліміздің бірнеше ғалымы ұлт тарихына қатысты тың деректерді шетел мұрағаттарынан іздестіруде. Сондай-ақ мамандар қазір тарих ғылымын дамыту мен жаңа оқулық дайындау ісінің тұжырымдамасын әзірлеп жатыр. Бұл құжат күзде дайын болмақ. Тақырыпты Ғайни Дәулетбақызы толықтырады. Қазақ ұлтының негізігім ол қалай қалыптасып, қандай кезеңдерден өтті. Бүгінде тарихшылар осы мәселен зерттеуге ерекше ден қоюда. Ғалымдардың айтуынша бүгінде оқылып жатқан қазақ тарихы көбіне 15-ші ғасырдан кейінгі кезеңді қамтиды. Ал ежелгі орта ғасырдағы ұлттың өткені әлі зерттелмей жатыр. Тарихшылар алда жазылатын жаңа оқулықтарда осы кемшіліктерді ескермек. Еске сала кетейік, таяуда мемлекеттік хатшы Марат Тажин ұлттық тарих пен қазіргі заман тарих бойынша жаңа базалық екі оқулық дайындауды тапсырған болатын. Тарих бар қазір. Тарих жоқ деп айтуға болмайды. Тарих жазылды, жазылып та жатыр. Бірақ біздің бұрынғы тарихтарда бір тарихтың шолақ келте тұстары көп. Мысалы, біздің өткендегі тарихымызды түркі дәуірінен бөліп қарайды. Қазақстан тарихы, қазақ мемлекеті, қазақ ұлты тегіне 15-ші ғасырда пайда болған сияқты көрінеді. Біз солай жазылып келді. Қазақстан тарихына байланысты деректерді зерттеу үшін қазір бір топ маман Иран, Қытай, Ұлыбритания сияқты бір қатар елдердің мұрағаттарына аттанды. Олар әлі ғылымға енбеген қазақ ұлтының тарихына қатысты тың деректерді зерттейтін болады. Бұл жұмысты кешенді жүргізу үшін бірінші кезекте бізге маман қажет, дейді ғалымдар. Өйткені қазір ежелгі дәуір тайпаларының тілі мен жазуын білетін мамандар жоқтың қасы екен. Ғалымдарды даярлауда үлкен проблема. Қазір доктор философия дейді, пейз доктор дейді. Мұны осыған бөлініп атқан орындар тарих бойынша онша көп емес. Мұны осында биыл ұлғайтады ма деген ойымыз бар. Оның сыртында болашақ арқылы шетелде тарихшы мамандар дайындау өзекті мәселе. Айтайық, орта ғасырлар, ежелгі дәуірдің тілдерін білетін тарихшылар қазір бізде жоқтың қасы. Ал оларды білмей, біз араб, парсы деректерін, антикалық деректерді қалай пайдалана аламыз. Мұны осыны шешу керек. Сондай ақ тарихшылар бізде антропология ғылымының да тұралап тұрғанын айтады. Мәселен, қазір Қазақстанда бұл салада 3-4 ғана ғалым бар. Ал ежелгі дәуірді зерттеу үшін бұл саланы дамыту қажет. Және қазір бұрынғы кеңес одағы құрамында болған көптеген мемлекеттер өздерінің кейінгі тарихын қайта қарап жатыр. Бұл орайда мамандар өзіміздегі көптеген мұрағаттардың әлі толық зерттелмей отырғанын алға тартады. Аталған жұмысты жүйелеу үшін қазір Қазақстан тарихының жаңа тұжырымдамасы әзірленуде. Бұл құжат күзде үкімет қарауына ұсынылмақ. Ғайни Дәулетбақызы, Кенже Амраев, хабар Алматыдан.